Әке мен ұл бірден жоспар құрды. Ал үйде анасы мен қызының еш нәрседен хабары жоқ еді. Көктемнің алғашқы шуақты таңдарының бірі еді. Үй іші тыныш, бәрі әлі ұйқыда. Әкесі күнтізбеге көз тастады. Бүгін ерекше күн екен. Әке мен ұл бірден жоспар құрды. Бүгін олар үйдегі ең қымбат жандарды қуантпақ. Олар ең әдемі гүлдерді таңдады. Қызыл раушан, нәзік гортензия. Ал үйде анасы мен қызының еш нәрседен хабары жоқ еді. Қызым, табақты дұрыстап қойшы. Иә, анашым. Міне, ең жылы сәт. Гүлдің бағасы емес, маңыздысы жүректегі махаббат. Бақыт үлкен сыйлықта емес, бақыт бірге өткізген сәтте. Дәмді екен. Құрмет тек үйден басталмайды, ол жүректен басталады. Рахмет, қарағым. Аналарымызды құрметтейік, қыздарымызды аялайық.